Колумбия полициясы 2 тонна 279 келі кокаин тәркіледі. Есірті елдің солтүстігіндегі туристік қалада табылған. Белгі өкілдерінің мәлімдеуінше, кокаин Нидерландтың Роттердам қаласына аттанатын контейнерге жасырыныпты. Түкке жүкке жауапты адамдардың сауда құжаттары күдік тудырып, сканерлік тексер жүргізілген. Сарапшылар қылмыстық топ 100 миллион доллардың тауарынан айрылды дейді. Колумбия үкіметі биыл жалпы 302 тонна кокаин тәркілеген.